тауып жақсы жұмыс істейді олармен. Себебі мен ол жақсы тәрбиеші емеспін, ол менің жүрегім жұмсақ, және мен оларға тек сүйіспеншілік, әдемі тамақ, әдемі киім, әдемі үй бере аламын да, өзімнің жүрегім сүйіспеншілігін көрсете аламын. Бірақ мен оларға жақсы тәрбиешілер емеспін. Ол тәрбиеде өздеріңіз білесіздер, әрқашан баланс керек, қаталдық та керек, мейірімділік те керек. Ол Қайрат соның дәл өзі. Ол қаталда бола алады, әрі мейірімділікте көрсете алады, және ол менен гөрі балаларға жақынырақ. Олармен көп сөйлесе алады, оларды әртүрлі солдай культурный мероприятие дейміз ғой, шомылдыруға апарады, әртүрлі мейрамдар істеп бере алады. Мен ол жұмысым сәл басқарақ болып кетеді сол кезде. Ол хозяйствоны жүргізу оңай емес қой. Мен ол отчетпен, басқа жұмыстармен. Қайрат менен гөрі балаларға жақынырақ. Солай біз достарымыз айтады ғой, ол Қайрат сен ол жақсы командасыңдар деп, сол бірігіп жұмыс істеп жатырмыз. Жаңағы Гүлшаттың сөзін жалғастырғым келеді. Көп адамдар әрине ауызбен айтады, Құдай көмек берсін деп. Бірақ мен сондай тірі Құдайдан жәрдем көрген кезде, тірі Құдай таныған кезде, қалай жақсырақ айтсам болады. Басқа куәлік керек жоқ. Иә, басқа куәлік маған керек жоқ. Басқа нәрсе керек жоқ. Егер мен солай Құдайдың сөзін тыңдап, оны орындап жүрсем, әрине менде де әлі көп нәрсе бар. Ол әр адамда кемістіктер көп. Сол кемістіктерден құтылып жатырмын. Әрі құтылған сайын ол сондай қиындықтардан Құдай бізді алып шығып жатыр. Сіз Құдай туралы көп айтасыз, сосын сіздің дініңіз қандай болады? Мен қазір былай айтқым келеді. Дінді негізі ол адамдар ойлап шығарған. Мен аспандағы жалғыз Құдайға сенемін. Ал дінге мен қосылғым келмейді. Сіз бұрын айттыңыз, Қайрат аға, наркотик, алкогольмен мысалы көп ішкен. Осы Қазақстанда жиі кездесе ме осындай ситуациялар? Әрине. Әсіресе біз жасөспірім кезімізде, ол егер сен наркотик істемесең, марихуана, мысалы сондай нәрсе, арақ ішпесең, ол сен екінші сорт сияқтысың, мысалы. Ол бір өз-өзіңді көрсету, өзіңді биік көрсету сияқты нәрсе болды. Сол көбісі солай бастайды жас кезінен. Ол үлкендерге қарайды, үлкендер сол нәрсені істеп жүр, ол мен неге солай істей алмаймын деп сондай кумир жасап алады көбісі. Бара-бара ол сондай әдетке айналады. Әдетке айналған соң ол марихуанадан бөлек, күштірек есірткіге жолағың келеді. Солай қалай сондай тұзаққа түсіп қалғанын білмей қаласың. Сол адамның ішіндегі мен бірімін. Ол мен айтпаймын, мүмкін 50% жасөспірім солай. Олар бірінші қызықтан бастайды, ол қызық қой, көрейінші мен осыны деп. Ақыр аяғында ол тұзақта болады. Ол бүйтіп сондай жаман нәрселер істабаған кезде ол жібергісі келмейді. Енді мысалға біз айтқымыз келетіні, осы Қазақстандағы, әлемдегі жастарға тек осы жаман нәрселерге жақындамау керек. Ол себебі оны бастағаннан кейін оның түбіне түсіп кете алады. Одан босау қиын нәрсе. Мен ол білемін, Қайрат осы Құдайдың күшімен ғана босанды. Біздің бір дәрігер жақсы танысымыз бар, сол кісі де айтатын. Ол медицина, ақша, ол көмек бере алмайды наркотиктен құтқаруға деп. Біз 100% білеміз, осы Құдайдың күшімен ол Қайрат босанды. Қазір оны сол затқа тартпайды да. Біз Қазақстан, Орта Азия болғандықтан наркотик табу ол онша мәселе емес бұл жерде.
сонымен сіздің мүмкін тағы бір нәрсе айтқыңыз келе ме? Вот осы интервьюнің соңында айтатын нәрсе бар ма? Қорытындысы сияқты. Қорытындап келген кезде осы әлемде өте көп жақсы адамдар бар. Өте көп. Жүректері таза, әрі батыл адамдар. Айтайын дегеніміз, қазір біз де сол адамдардың бірі болсақ, біздің өсіріп жатқан балаларымыз да болашақта осы елінің сондай дәрежелі, сондай еліне қызмет ететін ер азаматтар болып өссе, біз өте қуанамыз. Біздің мақсатымыз да сол ғой. Осы өсіріп отқан ұл қыздарымыз Қазақстанның сол әйгілі, жаңағы белгілі бір адамдары болса, өз еліне жақсы қызмет ететін ұл қыздар болып өссе, мәдениетті, білімді жастар болса екен дейміз. Әрине, олар кішкентай балалар кінәлі емес қой, ол әке шешесінен айырылып қалғанына. Сол үшін енді олар осы жерден жақсы тәрбие алып, біріншіден Құдайдың күшімен, екіншіден Құдай қазір бізді қолданып жатыр оларды тәрбиелеуге. Осы жерден жақсы нәрселер, ұядан не көрсең, ұшқанда соны көресің дейді ғой. Осы жер олардың жанұясы, сондықтан осы жерден барлық жақсы мәдениетті, жақсы білім беріп, қазір сол орта мектеп, Пушкин мектебіне барып білім алып жатыр. Балаларымыздың бәрі жақсы оқиды. Сол кішкентай Андрей ғана кішкене сабағы дұрыс қиынырақ, оның сәл ол кішкене жалқау. Бірақ онымен қазір жақсы жұмыс істеп жатырмыз. Енді оныған да үмітіміз бар, жақсы оқып, сол жақсы вуздарда оқып, білімді азаматтар болса деген үмітіміз бар, және сол үмітіміз орындалады деп те сенеміз. Әрине, осындай балалар көп болса, ол біз мемлекетімізге де жаман емес, ол біздің үлесіміз қосқан. Чем олар далада сондай бұзық ауыз сөздер айтып жүрсе, жаман жаңағы қайраттың өткен өмірі өте ауыр ғой, сондай жаман жолдарға түспесе, сондай қыздарда не бір жаман нәрселер жасайды, сондай нәрседен аулақ болса екен деп, біз оларды сақтағымыз келеді. Бірінші мақсатымыз сол. Өзіміздің көрген қиындықтарымызды олар көрмесе екен деп, біз сол бар неміз сол. Және мен ең басты айтайын дегенім, осы жекеменшік балалар үйі, осының құрылуы да ол кездейсоқ нәрсе емес. Мысалға, осы біздің достарымыз, олар да осы Қазақстанға бір көмек бергісі келіп, сондай шынымен ол благотворительный, сондай бір үлестерін қосқысы кеп, осы үйді ашты. Енді осындай балаларға осындай үйін тастап кеткен, оларға сол айына күнкөріс ақша беріп тұратын адамдарға да біз үлкен алғысымызды айтқымыз келеді. Және осы жұмысымызға адал болғымыз келеді. Айтайын дегеніміз сол. Кішкене жанр туралы айтып беріңізші бізге, жанр өзі қандай қыз, мінезі қандай? Ол Жаннаның аты көп. Ол Жаннаның тек туылуынан бастайын. Мысалға, ол мен Ильясқа екіқабат болған кезде, ол Дана қызым әлі тірі еді. Оған сол мен екіқабат болдым қазір дегенде, ол біраз эгоистичный, неге біз азбыз ба, біз жетеміз деп біраз ол солай болды. Кейін ой, Дана, олай айтуға болмайды, бұл Құдайдың сыйлығы дегенде, жарайды, онда ол тек қыз болу керек деп, сондай кішкене солай айтты. Жарайды, қыз болса, жарайды, онда Сара болады деп. Мен ол біздің Жаннаның 3 аты бар. Жанна, Сара, ол кейде Стефани деп өзін сөйтіп қояды. Содан кейін ол Сара деп, оның 2 жасқа келгенге дейін мен Сара дейтін. Себебі ол
солай ішінде екі қабат ол Сара қыз болсын деп Дананы заказымен Сара болып кетті миымызда. Ол Дана қайтыс болғанда сол бала ішімде 4 ай болды. Сол кезде 5 айда өзі істегенде олар айтты ұл деді. Содан кейін олар адамға кеткенде Қайрат өзі Ильяс ат берді. Кейін ол Жаннаға екі қабат болған кезде. Және Дана қайтыс болар алдында ол комада болды. Дәрігерлер ойлады, ол комадан тұрмайтын шығар. Бірақ ол комадан тұрғанда ол медсестралар, ол реанимация медсестралар Дананы жақсы танымады. Олар Жанна, тұру керек, көзіңді ашу керек дегенде ол. Мен Жанна емеспін, мен Данамын. Менің мамам екі қабат, кстати, ол орысша көп сөйлетті. Кстати, моя мама скоро Ляля будет, может, девочка, вот она Жанна будет деп Дана айтты да. Мама, давай сен қыз тусын, мен Жанна қояйық деді. Жарайды дедім да. Енді ол кейін ол өзеге барғанда сол сұрады, үйде кімдер бар деді. Ұлдар бар десем, сізде қыз бар деді. Ол онда Жанна болады деп. Содан оның историясы, ол Жанна солай дүниеге келді. Дана әпкесінің заказымен Жанна болды. Бірақ менің сол бұрынғы миымда Сара болып, андасында Сара еркелеттім. Қазір ұмыттым Сараны. Және ол Шымкентте, ол кабельный телевидениеда Jetix деген программада ол көп мультфильмдер бар. Сол жерде бір спорт қыз бар, биді жақсы көреді, сол оның кумирі еді. Мен Стефани сияқты, мен солай билеймін, мен сол сияқтымын, менің атым Стефани деп солай істейтін. Сол жерде бір Робби Злобный деген бір ыңғайсыз персонал бар. Қуаныш келіп, ол телевизорды алып қойса, ол пульт алып қойса, Робби Злобный келді деп олар қуанышты. Солай. Содан кейін Жанна жалпы қандай қыз? Ол Жанна папасының қызы, папасы айтсын. Ол мақал бар ғой, әрқайсысы өзіне, ай көрінер көзіне деп. Сол сияқты біздің Жаннамыз, біздің алтынымыз да, тәттіміз да сол. Ол қылықтарын көрген кезде, ол әр әке өз ұлының, қызының қылығын көрген кезде сондай жібіп, болмаса мақтан тұтады, басқаларға айтып бергісі келеді. Көп оның сондай қылықтары. Көрген кезде жұмыстан келіп, шаршап келіп, ол жаңағыдай асылып ойнаған кезде демаласың. Әрі біздің жасымызда, мысалы 40-та, осындай жаста, осындай сәбиіміз бар. Көп адамдар, мысалы 40-та, ол тек қана немересін сондай ертіп, еркелетіп жүреледі. Біз Жаннамызды еркелетіп, солай жүреміз. Ол мінезі, қалай айтсам болады. Біз Шымкентте тұрған кезде, ол жаңағыдай туыстарымыз болды қасымызда. Олардың балалар бәрі ұл бала, қыз жоқ өтін. Сөйтіп Жанна сол ұл балалардың арасында өсті, жалғыз қыз болып. Сондықтан оның мінезі біраз сол балалардың мінезіне татиды. Осы жерге келген сонда оның құрдасы Рома. Ол да ұл. Осы жерде Лена, Аня деген қыздар бар, бірақ олармен аз. Ол Лена, Аня ойнағысы келеді, бірақ Жанна аз ойнайды олармен. Сол көбінесе ұлдармен. Ол Жаннаның мінезі, ол қалай? Ол кішкене независимая. Ол адамдар оған онша қажет емес, өзімен өзі жүріп ойнай береді. Жаңа Қайрат айтты ғой, ол 5 ұлдың арасында өсті. Мен жоғарғы этажда Шымкентте әпкемде 3 ұл болды. Үйде 2 ұл, 5 ұлдың арасында сол ұлдардың мінезі сияқты болып кетті. Енді сол кейде ол ұлдардан шаршайды, өзі жүреді, сондай ешкім қажет етпейді, сондай. Бірақ қазір осы жерге келіп, адамдармен тез араласып кетті. Қазір ашылды. Өте еркін, ашық қазір. Ол мінезі. Ол мен осы Жанна туылғанда, қазір мен айттым ғой, ол папасының қызы деп. Мысалға ол Дана, ол папаның ол онша
мейірімділік сүйіспеншілігін көрген жоқ. Себебі ол кезде Қайрат өзі үшін өмір сүретін. Әрине Қайрат Дананы жақсы көрді, бірақ ол кезде Қайрат жас, ол баланың тәтті екенін әлі сезінбейді, себебі өзі бала кезі еді. Және ол сондай өзі үшін, өзінің құмарлықтарын қандыру үшін солай жүрді да, то көшеде арақ ішіп, немесе достарымен көп уақыт өткізді. Ол кезде оған отбасы онша қызық болған жоқ, тек ол кешке келеді, бәрі таза, бәрі дайын, солай, ол как положено сияқты өмірдің, отбасының рахат нәрселерін ол әлі түсінген жоқ. Содан кейін Дана ол аз вниманиеде өсті папаның сондай внимание дейміз ғой, папаның көңілін аз көрді. Енді ол Дана қатты ауырып, енді қайтыс болады дегенде, маған ең қиыны, ол 12 жас кезде, ол сондай жасөспірім кезінде, оған ол қиын болды, сол папасының сондай жаман нәрселермен айналысатынына ол қатты намыстанды. Ол итің ұры болса, қазақ намыстанады дейді ғой, сол сияқты оған туған әкесі сондай дұрыс емес нәрселер істегенде ол қатты ұялды. Содан ол папасын жақсы көрмеді. Бірақ ол Құдай кереметтік нәрселерін көп жасады, оны айтып беру ол көп, ұзақ уақыт таусылмайды. Сол ең соңғы нәрсе айтайын дегенінде, сол Дананың өмірінің соңғы уақытысында, ол 2-3 апта ол Қайрат Данамен қатты дос болды. Ол тағы ауырған кезде Қайрат оны көтеріп жүрді, екеуі бір палатада ұйықтады. Сол кезде ол сәл денсаулығы жақсы кезде, көңілі көтерілгенде папасына барлық секреттерін айтып, күліп, ойнап, олар қатты достасты. Соңғы уақытында ол қасындағы ауру балаларға ол папасын қалай мақтан тұтып, менің папам қазір Құдайға сенеді, ол жаман нәрселерден айырылды деп, ол мақтаныш тұтып, папасын сондай жақсы көріп, екеуі татуласып кетті. Бірақ сол кезде орындалмаған нәрселерінде ол Құдай осы Жанна да көрсетті. Себебі Жанна менен гөрі ол папасына қатты жақынырақ. Мысалға, ол тек психология бойынша да ол қыз баласы әкеге жақын болса, ол жақсы, ол папасынан еркелік көріп, папасы басын сипап, ол сүйіспеншілік көрсетіп, қызбен көп ойнап солай болса, олар жасөспірім кезде де қыз бала ол көшеге, далаға ол тартпайды, ол басқа ер балалардан ол жылулық сондай іздемейді. Себебі ол әдетте ол мейірімділік, сүйіспеншілікті өзінің папасынан әбден көрген соң, ол балаға да ол болашақ өсуіне мен ойлаймын жақсы әсер етеді деп. Сол жағына да мен ризамын. So is there anything else they want to add? Yeah, is there anything else that you want to say? I asked before I did that's all. I asked maybe you want to say something at the end. I asked him. Well, if they're finished, we're finished. I'm just Yeah. if I ask about which references would be fine. Sorry. About alcohol defense. No. Oh, wait, what? About I think, alcohol. no. Just say, is there anything else you want to say? I asked you before. Okay. Then we're finished. Сіздерге де рахмет. Біз детский дом туралы көп айтып кеттік ғой. How old is that girl? Жоқ, балары. 52. Жетеді ма? I asked the questions and at the end I said maybe you want to say something. They said what they want to say. Like, It was about John. No, and then you asked about John. Asked him about Okay. John. Okay. So the end bit was about John. And what about John? Әселя, план бойынша уақыттан көп айтып қойды ғой деймін. Жоқ, наоборот, жақсы. Иә? Или Қанша? Или Оларға 60 минут керек пе? Жоқ, нормально. Singing about it. Олар қанша ашпасын, негізі кино түсірген ғой.